Бірінші тарау. Дәнді дақылдар туралы шындық. Ашы тұздық салынған макарон немесе тәтті тоқаш жесеңіз, миыңыз зардап шегеді деген болжам сізге артық айтқандық болып көрінсе, дайын болыңыз, мен оның дұрыстығын дәлелдеймін. Сіз өңделген қант пен көмірсулардың денсаулыққа пайдалы еместігін, әсіресе артық мөлшерде тұтынудың зиянды екендігін білетін шығарсыз, ал пайдалы саналатын көмірсулар, тұтас дәндер мен табиғи қанттар туралы не айта аласыз? Сонымен сізге қазір бар шындықтың бетін ашамын. Сіз соңғы ғылыми мәліметтерге сүйене отырып, жүйке жүйесін тітіркендіретін, құрамында глютен сынды қоспалары бар көмірсулар мен миға шабуыл жасағанда мидың не күйде болатынын білетін боласыз. Кінәрат кішігірім аурулардан асталуы мүмкін, қайталана беретін бас ауруы мен себепсіз үрейлену, депрессия мен деменция сияқты ауыр және қорқынышты ауруларға ұласуы мүмкін. Біз инсулинге төзімділік пен қант диабеті сияқты жалпы метаболикалық проблемалардың рөлін және олардың неврологиялық ауруларға әсерін қарастырамыз. Сіздің семіздік эпидемиясы мен Альцгеймер ауруы бұл көмірсуларға деген махаббаттың және майлар мен холестеринге мән бермеудің нәтижесі екеніне көзіңіз жетеді. Бұл бөлімнің соңына қарай сіз тағамдық майларға деген көзқарасыңызды өзгертіп, көмірсуларға қорқынышпен қарайтын боласыз. Сіз жаңа ми жасушаларының өсуіне дем беруге, генетикалық тағдырыңызды бақылауға және ақыл-ой қабілеттеріңізді қорғауға мүмкіндік бар екенін білетін боласыз. Бірінші тарау. Ми ауруының негізі. Қабыну туралы не білесіз? Дененің негізгі қызметі миға қызмет ету. Томас Эдисон, сіз өзіңіздің мыңдаған жыл бұрын палеолит дәуіріне үңгірлерде өмір сүріп, саванналарды кезіп жүрген ежелгі адамдар арасына тап болғаныңызды елестетіп көріңізші. Ешбір тілдік кедергі болмай, оңай. Тіл табыстым деп ойлаңыз. Сіздің оларға болашақ туралы айтып беретін мүмкіндігіңіз бар. Жалындаған оттың алдында аяғыңызды айқастырған күйі жерге отырып, сіз оларға ұшақтары, пойыздар мен көліктері, зәулім ғимараттары, компьютер, теледидар, смартфондары және интернеті бар біздің дамыған технологиялық әлемнің кереметтерін айтып бересіз. Адамзаттың айға да барып келіп, енді Марс пен алыстағы ғарышқа көз тігіп отырғандығын айтасыз. Бір мезетте әңгіменің бағыты сәл өзгереді, сізден 21 ғасырдағы өмірдің қандай екендігі сұралады. Сіз заманауи медицинаны сипаттап, оның ауру мен бактериялармен күресуге арналған орасан зор құралдарын таныстыруға кірісесіз. Өмір сүру үшін көп қауіп-қатер жоқ. Аш аңдар жеп қойса, шаршылықпен індеп келсе, не болады деп уайымдаудың да қажеті шамалы. Сіз тамақты азық-түлік дүкендерімен, супермаркеттерден сатып алатыныңызды айтасыз. Сізбен сұхбаттасушылар мұны мүлдем түсіне алмайды. Сіз оларға аста төк тағамдар жайында, чизбургер, қуырылған картоп, газдалған сусындар, пицца, тәтті тоқаш, нан, даршын қосылған ақ бөлке, құймақ, вафли, орама, макарон, тәтті бәліштер, чипс, крекер, жармалар, балмұздақ пен кәмпит туралы айтасыз. Сіз жеміс-жидекті жыл бойы жей алатыныңызды және кез келген тағамды бір түймені басу арқылы жап-жақын жерден алдыруға болатынын сөз қыласыз. Тоңазыту, жедел мұздату, тасымалдау қызметі өмірді түбегейлі өзгертті. Тасымалдауға ыңғайлы болу үшін су мен шырын бөтелкелерге құйылады. Сіз бұл атауларды айтудан аулақ болғыңыз келсе де, айналып өте алмайсыз. Өйткені Starbucks, McDonald's, Lay's, Coca-Cola, Hershey's, Budweiser дегендер біздің өміріміздің бір бөлшегіне айналды. Сіздің сөздеріңізді олар құрметпен тыңдайды. Сіз сипаттайтындардың көпшілігін ежелгі адамдар түсінбейді. Олар жылдам тамақтану мейрамханаларын немесе нан себетін көздеріне елестете алмайды. Ал сіз оларға дұрыс емес тамақ дегеннің не екенін түсінікті сөздермен жеткізе алмайсыз. Бірақ сіз өткен мыңжылдықтың егіншілік, мал шаруашылығы, тамақ өнеркәсібінің дамуы сияқты белестерін атап өтуге үлгермей жатып, олар қазіргі адамдардың алдында қандай мәселелер күтіп тұрғандығын қызыға сұрастырады. Сіздің ойыңызға оралатын бірінші нәрсе, дәл қазір бұқаралық ақпарат құралдары ерекше назар аударып отырған семіздікті немесе қазіргі кезде кеңінен таралған ишемия, қант диабеті, депрессия, аутоиммунды аурулар, қатерлі ісік және деменция сияқты созылмалы ауруларды түсіну қиынға соғады. Олар сізге сұрақтарын жаудырады. Аутоиммунды кінәраттар дегеніміз не?
Қант диабетінің себебі неде? Деменция дегеніміз не? Осы кезде сіздер ортақ тіл табыса алмайсыздар. Шындығында сіз әрбір кеселді сипаттап және болашақта адамдардың көпшілігі неден өлетінін айтып түсіндіруге тырысқан сайын күмән мен сенімсіздікке тап боласыз. Алдымен сіз болашақта әдемі экзотикалық кейіпте суреттедіңіз, содан кейін ол әдемі бейнені жұқпалы аурудан немесе жыртқышқа жем болудан да гөрі қорқыныштырақ өлімнің себептерімен жоқ қылдыңыз. Соңы өлімге әкелетін ұзақ та азапты созылмалы кеселдер туралы ойлау өте қорқынышты. Бізден бұрын өмір сүрген ата-бабалар сіздің созылмалы ауру, ұзағырақ өмір сүрудің есесі болуы мүмкін деген дәлеліңізбен келіспейді. Көп ұзамай сіз де өзіңізге сенбейтін боласыз. Бұл суреттеуде бірдеңе дұрыс емес сияқты көрінеді. Жалпы біз ауыл шаруашылығының гүлдену кезеңіне дейін өмір сүрген адамдармен генетикалық және физиологиялық жағынан ұқсаспыз. Біз табиғаттың мыңдаған ұрпақ үшін жасаған оңтайлы жобасының нәтижесіміз. Біз енді аңшыда, терімшіде емеспіз, бірақ біздің организміміз әлі де табиғаттың заңдарына сәйкес әрекет етеді. Елестетіп көрейікші, сіз қазіргі заманға қайта оралып, ата-бабаларыңызбен арада болған әңгімеңізге ой жүгіртесіз. Біздің таза технологиялық көзқарас тұрғысынан қаншалықты қарыштап кеткенімізге таңғалу оңай, бірақ миллиондаған замандастарымыздың еш себепсіз зардап шегіп отырған қиындықтарында байқау қиын емес. Алдын алуға болатын жұқпалы емес аурулардың басқа ауруларға қарағанда өлімге көбірек себепші болатыны туралы дерек сізді тіпті есіңізден тандыруы мүмкін. Мұнымен келісу қиын. Шынында да біз ата-бабаларымызға қарағанда ұзағырақ өмір сүреміз, бірақ ауру артатын. Өміріміздің екінші жартысында өмірден ләззат алып, бұдан да жақсы өмір сүруге болар еді. Иә, өмір сүрудің ұзақтығы артты, бірақ бұл негізінен нәресте өлімінің азаю мен балалардың денсаулығының жақсаруына болуы. Өкінішке қарай, біз есейген кезде пайда болатын аурулардың алдын алуды және олармен күресуді үйренген жоқпыз. Бізде көптеген кеселді емдеудің тиімді әдістері бар деп шүбәсіз айтуға болады, бірақ бұл миллиондаған адамдардың алдын алуға болатын аурулардан зардап шегіп отырғанын жоққа шығармайды. Қазіргі адамдардың орташа өмір сүру ұзақтығы артқанына қошемет көрсете отырып, өмірдің сапасын жақсарту туралы да ұмытпау керек. Бірнеше ондаған жыл бұрын медицина факультетінің студенті ретінде маған дәрі-дәрмектер мен басқа әдістерді қолдана отырып ауруды анықтауды және емдеуді үйретті. Мен симптомдарды тану мен оларға қандай аурудың сәйкес келетінін анықтау туралы ғылымды меңгердім. Ол уақыттан бері талай нәрсе өзгерді. Біз емделетін және оңай емдеуге болатын аурулармен сирек ұшырасамыз және қабынудың кесірінен туындайтын көптеген созылмалы ауруларды жақсы түсінеміз. Дәрігерлер тек себептері белгілі инфекциялық аурулармен және симптомдармен қоздырғыштар, вирустар, бактериялар ғана емес, сонымен қатар нақты шешімі табылмайтын көптеген кеселдермен де бетпе-бет келеді. Мен қатерлі ісікті емдейтін дәрі-дәрмекті тағайындап бере алмаймын, сондай-ақ менде анықталмаған аурумен күресетін қант диабетін емдейтін немесе Альцгеймер ауруына шалдыққан миды қалпына келтіретін дәрі жоқ. Әрине, мен ауру белгілерін жасыруға немесе жеңілдетуге және дененің реакциясын бақылауда ұстауға тырысамын, бірақ ауруды жою мен симптомдарды басудың арасында үлкен айырмашылық бар. Өз балаларымның бірі дәрігер болғандықтан, мен қазіргі медициналық білімнің қалай өзгергенін көріп отырмын. Жас мамандарға диагноз қою мен емдеуді үйретіп қана қоймай, оларға көбінесе қабынудан туындаған, бақылауға бағынбайтын індетпен күресуге көмектесетін ойлау тәсілінде үйретеді. Қабыну мен мидың арасындағы байланысқа көшпес бұрын, менің ойымша, біздің дәуіріміздегі ең үлкен жаңалықтардың бірі ми ауруы көп жағдайда тамақтануға байланысты екендігіне тоқталайық. Ми кінәраттарының пайда болуы мен асқынуында бірнеше фактор маңызды рөл атқарса да, көптеген неврологиялық мәселе көмірсуларда артық тұтыну мен пайдалы майдың жетіспеушілігінен болады. Мұны мойындаудың жақсы амалы ең қиын неврологиялық ауру Альцгеймерді тек қана дұрыс тамақтанбаудан пайда болатын диабеттің
бір тип ретінде қарастыру. Біз дұрыс тамақтанбаудың кесірінен семіздік пен қант диабеті болуы мүмкін екенін білеміз, бірақ мидың зақымдануы дегенде ше. Альцгеймер ауруы диабеттің жаңа түрі ме? Бір сәт аңшы терімшілерге қайта оралайық. Олардың миының сіздікінен еш айырмашылығы жоқ. Екеуі де май мен қантқа бай тағамдарды іздеуге бағытталған. Түптеп келгенде бұл аман қалу механизмі. Мәселе мынада, сіздің аңшылық қуатыңыз іске қосылмастан өшеді, себебі сіз молшылықта өмір сүріп жатырсыз және өңделген. Майлар мен қанттарды табу оп-оңай. Үңгірде өмір сүрген адамдар жануарлардың майы, өсімдіктер мен жеміс-жидектерден табиғи қант алудан бұрын іздеу жұмыстарына көп уақыт жұмсайтын. Мұның өзі белгілі бір мезгілде ғана болатын, және ылды өсімдіктер мен жидектерсіз елестеткендей тәтті болмайтын. Басқаша айтқанда, миымыз бірдей жұмыс істесе де, қазір сізде мүлде басқа қорек көздері бар. Біздің заманымызға дейінгі және қазіргі адамдардың тамақтануындағы негізгі айырмашылықтарды көрсететін сызбаны қараңыз. Сызбаны кітаптың баспасынан көре аласыз. Альцгеймер ауруын қант диабетінің 3-ші типі ретінде сипаттайтын зерттеулер 2005 жылы пайда бола бастады. Бірақ ауру мен дұрыс тамақтанбаудың арасындағы әсіресе көмірсулардың көп мөлшері жақында ғана анықталды. Бұл зерттеулер бір жағынан қорқынышты, ал екінші жағынан шабыттандырады. Жай ғана өзіңіздің тамақтануыңызды өзгерту арқылы Альцгеймер ауруының алдын алуға болады деген ой адамның көңілін қуантады. Ол сондай-ақ басқа да ми кінәраттарына негіз болады. Бұдан осы туралы сөз қозғаймыз. Бірақ ең алдымен қант диабеті мен мидың арасында не байланыс бар екені туралы айтайық. Диабеттің 3-ші типі деген атау бастапқыда бір түрлі естіледі, бірақ диабеттің барлық түріне тән ортақ сипаттама, жасушалық метаболизм үшін маңызды заттардың бірі инсулинмен байланыстың нашар болуы. Біздің денеміз жетілу барысында тамақтан алған қуатты жасушалар пайдаланатын энергияға айналдырудың керемет қабілетін дамытты. Өмір бойы біздің денеміздегі көптеген жасушаның негізгі энергия көзі саналатын глюкоза ылғи жеткіліксіз болды. Осының әсерінен организм оны басқа нәрседен алу механизмдеріне машықтанып сақтау жолдарын іздеуге үйренді. Қажет болған кезде организм глюконеогенез деп аталатын процесс арқылы майдан немесе ақуыздан глюкоза шығарды. Алайда бұл крахмал мен қанттан глюкоза алу сияқты қарапайым әрекеттен гөрі көбірек күш-қуатты қажет етеді. Жасушалардың глюкозаны алу және қолдану процесі өте күрделі. Олар қан ағымындағы глюкозаның зуылдаған молекулаларын ұстап қала алмайды. Өмірлік маңызы бар қант молекуласы алдымен жасушаға енуге мүмкіндік алуы керек. Ол мүмкіндікті ұйқы безі өндіретін инсулин гормоны береді. Оның қызметі қандағы глюкозаны бұлшықетке, майға және бауыр жасушаларына жіберу. Глюкоза онда түскен сәттен-ақ оны отын ретінде пайдалануға болады. Қалыпты сау жасушалардың инсулинге сезімталдығы жоғары болады. Бірақ глюкозаны ұдайы тұтыну себебінен бұл негізінен тазартылған қантпен жасалған тағамды мөлшерден тыс тұтынудан болады. Біздің жасушаларымыз қалыпты шектен асып түсетін инсулиннің әсеріне ұшырайды. Сол кезде олар жоғарғы беттегі инсулин рецепторларының санын азайту арқылы бейімделеді. Басқаша айтқанда, жасушалар оның мөлшеріне қарсы шығу арқылы гормон сезімталдығын төмендетеді. Инсулинге деген төзімділік осылай пайда болады. Бұл жасушаларға инсулинді елемеуге мүмкіндік береді, бірақ сонымен қатар қаннан глюкозаның келуіне де кедергі жасайды. Бұған жауап ретінде ұйқы безі инсулинді бұрынғыдан да көбірек шығара бастайды. Енді глюкозаның жасушаға түсу үшін инсулиннің деңгейі бұрынғыдан да жоғарылауы қажет болады. Осылайша қатерлі цикл қалыптасады, мұның соңы 2-ші типті қант диабетіне әкеліп соқтырады. Организмдегі қант қуат беру үшін қауіпсіз орын жасушада сақталады, ал қант диабетімен ауыратын адамдардың қанындағы қанттың жоғарылауы олардың организмінің қантты жасушаларға сыйғыза алмауынан туындайды. Қант организмге сияқты зиян келтіреді, сөйтіп ақырында соқырлыққа, инфекцияға, жүйкенің зақымдалуына, жүрек ауруларына, Альцгеймерге, тіпті өлімге алып келеді.
Денеде осы тізбек бойымен қабыну күшейіп кетеді. Қандағы қант тиісті деңгейде болмаған кезде орын алатын жағдайларға инсулиннің де қатысы бар екенін айта кетейін. Өкінішке орай, ол глюкозаны жасушаларға жай жеткізіп қана қоймайды. Бұл анаболикалық гормон, яғни ол өсуге түрткі болып, майдың түзілуі мен тоқтауына ықпал етеді және қабынуға әсерін тигізеді. Инсулин деңгейі жоғары болса, басқа гормондардың концентрациясын жоғарылатып немесе төмендетіп, зиянын тигізеді. Бұл өз кезегінде организмге зиян келтіреді және оның қалыпты метаболизмін қалпына келтіру қабілетін бұзады. Әрине, бұл жерде адамның қант диабетіне шалдығар-шалдықпасын, жасушалардың қай кезде қандағы қанттың жоғарылауымен күресе алмай қалатынын және әрі қарай ауру пайда болатынын анықтауға генетиканың қатысы бар. Анықтама берейік. Бірінші типті қант диабеті барлық қант диабетімен ауыратындардың тек 5%-ын құрайтын, аутоиммунды ауру деп саналатын дербес ауру. Бірінші типті қант диабетімен ауыратын адамдардан инсулин аз мөлшерде өндіріледі немесе мүлде өндірілмейді. Себебі иммундық жүйе ұйқы безінің инсулин өндіретін жасушаларына қауіп төндіріп, олардың қызметін бұзады. Мұндай науқастар қандағы қант балансын ұстап тұру үшін осы маңызды гормонды күнделікті ектіруді қажет етеді. Ересектерде ұзақ уақыт бойы организм глюкозаның көптігінен зардап шеккеннен пайда болатын екінші типті қант диабетінен бірінші типті қант диабетінің айырмашылығы оның балалар мен жасөспірімдерде анықталуы. Диета мен өмір сүру салтын өзгерту арқылы түзетуге болатын қайтарымды екінші типтен айырмашылығы бірінші типті қант диабеті емделмейді, бірақ онымен дәрі-дәрмек пен диета арқылы салыстырмалы түрде тиімді күресуге болады. Бірінші типті қант диабетінің екі фактордың да әсерінің нәтижесі екені бұрыннан белгілі болды, бірақ соңғы 10 жылдықтағы аурушаңдықтың жоғарылауы кейбір зерттеушілерді бұл жерде экологиялық мәселелер бұрынғыдан да маңызды рөл атқарады деген қорытындыға әкелді. Қайғылы болса да шын дерек. 20 жасқа жетпеген 193 мыңнан астам адам қант диабетімен ауырады, бірінші немесе екінші типімен. Екінші типті қант диабеті ересек жастың диабеті деп аталады, бірақ көптеген жас адамның осы науқасқа шалдыққаны бұл терминді алып тастау керектігін көрсетеді. Жаңа ғылыми деректер балаларда бұл аурудың ересектерге қарағанда тез асқынатынын көрсетеді. Сонымен қатар жастарда бұл ауруды емдеу қиынырақ. Қант диабеті Америка құрама штаттарындағы өлім-жітімнің себепшісі ретінде 7-ші орында тұр. Альцгеймер ауруы 6-шы орында тұр. Біз үшінші типті қант диабетінің мәні ми нейрондарының инсулинге жауап бере алмайтын кездегі мидың негізгі міндеттері, мысалы, есте сақтау және оқу үшін қажет құбылыс екенін түсінеміз. Альцгеймер ауруына келетін болсақ, инсулинге төзімділік науқастың миында қатаю пайда болуына келеді. Ақуыздан тұратын жабын іс жүзінде миды жаулап алып, қалыпты жасушаларды ығыстырып шығарады. Кейбір зерттеушілер Альцгеймер ауруында ақыл-ой қабілетінің төмендеуінің басты себебі инсулиннің жетіспеушілігі деп санайды. Ми жасушалары инсулин алып жатқан жоқ, себебі оны қабылдамайды. Инсулинге төзімділік пен ми ауруы арасындағы байланыс ықтималдығы сарапшыларға үшінші типті қант диабеті туралы айтуға мүмкіндік беріп отыр. Семіздікке шалдыққан адамдарда ми қызметінің бұзылу қаупі жоғары болатыны белгілі, ал қант диабетімен ауыратындарда Альцгеймер ауруы 2 есе жиі кезеді. Диабеталды немесе метаболикалық синдромы бар адамдарда екінші типті қант диабеті мен жүрек қан тамырлары ауруларына байланысты биохимиялық ауытқулар кешені, деменция немесе жеңіл ақыл-ой кінәраттары алдындағы жағдайдың өсу қаупі жоғары, ол жиі Альцгеймер айналып кетіп жатады. Бұл қант диабеті әрдайым тікелей Альцгеймер ауруын тудырады дегенді білдірмейді. Бұл тек екі аурудың да шығу тегі бір екенін көрсетеді. Олар адам денесіндегі биологиялық процестердің қызметін бұзып, одан әрі ауру туындататын дұрыс емес тамақтанудың кесірінен болады. Қант диабетімен ауыратын адам мен деменцияға шалдыққан адамның сыртқы түрімен мінез құлқы басқаша болуы мүмкін. Бірақ олардың бұрынғыға қарағанда рас. Бір қызығы, соңғы зерттеулерге сәйкес, қант деңгейі қалыпты адамдарға қарағанда қанының құрамындағы қант деңгейі жоғары адамдардың қант диабетімен ауырған-ауырмағанына қарамастан ақыл-ой қабілеті жылдам бұзылады екен.
10 жылдан астам уақыт бойы 5 мыңнан аса адамды бақылап, 2018 жылы жарияланған ерекше ұзақ мерзімді зерттеу осыны көрсетті. Танымдық кінәратқа ұшыраудың жылдамдығы науқастардың қант диабетімен ауырған-ауырмағанына қарамастан қандағы қанттың деңгейіне байланысты болды. Қант неғұрлым көбірек болса, зерде соғұрлым тезірек нашарлайды. Соңғы 20 жыл ішінде біз екінші типті қант диабеті мен семіздік ауруының қатар өсетінін байқадық. Алайда қазір біз деменциямен сырқаттанатын адамдар арасында мына заңдылықты байқай бастадық. Альцгеймер ауруының жиілеуі екінші типті қант диабетімен бірге ұлғайып отыр. Мен мұны кездейсоқтық деп ойламаймын. Біз денсаулық сақтау саласының шарықтаған шығындарының зардабын тартып, тұрғындардың қартайып бара жатқандығымен күресу кезінде бұл шындықпен ылғи бетпе-бет келеміз. Жаңа есептеулер көрсеткендей, 2050 жылға қарай Альцгеймер ауруының саны 3 еседен асады, ал 16 миллион америкалыққа осы кесел әсер етуі мүмкін. Бұл біздің денсаулық сақтау жүйесі үшін шамадан тыс көрсеткіш және семіздік эпидемиясын көлеңкеде қалдырады.